хабарымызды әры қарай жалғастырамыз облыста вирус жұқтырушылардың тәуліктік көрсеткіші азайған бүгін 149 қырық тұрғыннан дерт анықталды дегенмен қазір жағдайы ауыр 21 адам жансақтау бөлімінде жатыр 3 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған өкінішке қарай екі тұрғын қайтыс болды қазір үй жағдайында 5278 инфекциялық стационарларда 256 адам елу қабылдауда. ем қабылдауда эпид байланысты вакциналау мен ревакциналау жалғасып жатыр